Қариясы қадірлі қоғамның ырысымен табысы мол ардагерлер әрдайым өткен өнегесімен құнды. 1 қазан халықаралық қарттар күніне арналған басқосуда облыс әкімі Нариман Төреғалиев осылай деді. Кездесуде әр салада еңбек етіп бүгінде құрметті қария атанғандар өз ойларын ортаға салды. Бауыржан Батыр жас үлкен қарттарды төртке бөлген. Отбасы ошақ қасынан ұзап шықпайтын, түтін аңдып өсек айтатын кісіні шал деген. Бір әулеттің қорғаны сүйенші болып, айрандай ұйытып, уықтай тіреп отырған кісіні қария деген. Тұтас бір ауылдың жоқ-жітігін түгендеп, жыртығын бүтіндеп, тентегін түзеп, азаматын ардақтаған кісіні ақсақал деп атап, бүкіл елдің сөзін сөйлеп, даудамайын шешіп, ұрпақ бойына ұлттық рух, ізгі қасиеттерді сіңіріп отыратын, әр сөзі Құран хадистеріндей қасиетті кісіні абызға теңеген. Көптен көріспеген аға буын өкілдері аман саулық сұрасып мерекелік шарада бас қосты. Сөз алған облыс әкімі егемендік алған тұста етек жеңімізді жиып, қиын сәттер мен күрделі кезеңдерде елге бағыт сілтей білген жандарға алғысын білдірді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев әрқашан зиялы қауымның оның ішінде ардагерлердің, ақсақалдардың маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Мемлекет тарапынан жасалып жатырған реформалар туралы әрбір қазақстандық хабардар болу үшін әрқайсысын санасына жеткізуде ардақты ақсақалдарымыздың орны ерекше. Өсетін елдің қариясы қазына болар дейді қазақ. Бұрынғының үлкендері бір ауыз сөзбен ақ жанжалды тоқтатып, тараптарды татуластыра білген. Біздің қоғамға да осындай ауызы дуалы сіздердей ардагерлеріміз керек. Қатарларыңыз серемесін. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғыс айтамын. Дендеріңізге саулық, айналаларыңызға амандық. Ұрпақ қызығын көруге жазсын деген ниет білдіремін. Бүгінгі есеп бойынша облыста 93463 адам егде жастағылар санатында, 14 соғыс ардагері, 232 олардың жесірлері теңестірілген 1322 тұрғын бар. Тыл еңбеккерлері 2753-ті құрайды. Ардагерлерді әлеуметтік материалдық қолдау саласында бірқатар шаралар атқарылып келеді. Алайда аға буын үшін әлі де шешімін күткен мәселелер де бар. Солардың бірі тыл ардагерлерінің мәртебесін көтеру. Әсіресе емхана, ауруханада халыққа қызмет көрсету орталықтары арасында қоғамдық көлікте олар кезекке тұруға мәжбүр. Тыл ардагерлеріне неге жазып қоймады? Бұрын Ұлы Отан соғысына жазған. Неге мысалы бесплатты жүрмейді? Неге курортқа бармайды олар? Жаңа 1400 адам қалды. Оның барлығы қазір жүре алмай жатыр. Мына 40-шы 45-ші жыл туған адамдар осында қалды. Дұрыс, анасының уызын ішпеген адамдар. Ya buna privatlık neydi? Ya nasıl Rusya ya deti vaynayı deyken yana status alıp. Al biz de yana tıylarda veremez ama yana 40-şı 45-şı tuğan adamlarına da sonday status verirse. Бас қосқан аға буынның өкілдері елімізде, соның ішінде біздің өңірде жүзеге асырылып жатырған жұмыстарға да тоқталды. Сөз алғандардың бірі Жәнібектік еңбек ардагері Амангелді Уәлиев. Тақтайдай тек жолмен жеткен ол Шалғайдағы ауданнан шаршамай жеткенін айтады. Елдің әлеуметінің, экономикалық жағдайының, соның ішінде халықтың тұрмысының жақсарғанының әсері деп білеміз. Мынау республикалық дәрежедегі жол деп Пәрен жылдан бері айтылып жатқан болса да, қазір ол ең бір маңызды бағыттағы жол болып есептеледі деп отырмаймыз. Себебі Еуропаға кәдімгі тіке жол деп есептейміз. Ол осы жол егер де дұрыстап кетсе, бұл жалғыз Жәнібек емес, бүкіл облыстың да экономикасының артуына, әлеуетінің артуына жақсы әсер етеді деп есептейміз. Халық мықты риза. Облыс әкімі ардагерлерге мүгедектігі бар жандарға мемлекет тарапынан ұдайы қолдау болатынын бүгінгі басқосуда аға буынның тарапынан болған ұсыныс пікірлердің барлығы да қаперден тыс қалмайтындығын айтты. Өйткені ғұмыры ғибратқа толы ардақты ардагерлердің жүріп өткен жолдары өнеге мен тағылым мектебі. Ақболат Мұстажабұлы, Талғат Мұратбаев, Қалбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.